Қарағанды индустриалды университеті 60 жыл бойы отанды ғылымның дамуына баға жетпес үлес қосып келеді. Мәселен, бүгінгі таңда жоғары оқу орнының базасында химиялық технология және экология кафедрасы жұмыс істеп, еліміздің болашақ мамандарын дайындау үстінде. Фармацевтикалық өндіріс технологиясы органикалық заттардың химиялық технологиясы мен өнеркәсіптік, экологиялық және өрт қауіпсіздігі барлығы осы білім беру бағдарламалары бойынша бізде магистратурада, докторантурада бар. Біздің кафедрада студенттер үш сатылы білім алуға және бакалаврдан PhD докторға дейінгі үш академиялық дәрежеді алуға мүмкіндік алады. Білім беру бағдарламаларының бірегейлігі практикалық бағдарлаудан тұрады. Ол үшін университет мамандандырылған зертханаларда бар. Фармацевтикалық өндіріс технологиясы білім беру бағдарламасының студенттері өз қолдарымен жақпадан сабынға дейінгі әртүрлі дәрі-дәрмектерді жасайды. Бізде негізінен барлық дәрілік заттар, дәрілік өсімдіктер, шикізатын дайындайды. Біздің Қазақстанда әртүрлі биологиялық заттар кіретін өсімдік шикізатының көп мөлшері өседі. Студенттер бұл заттарды шығарады, содан кейін осы сығындыларды қосады. Бізде өнеркәсіптік экологиялық және өрт қауіпсіздігі білім беру бағдарламасы бойынша студенттер физика-химиялық талдау зертханасында судың, топырақтың сапасын анықтау үшін аспапты пайдалануға да мүмкіндік алады. Болашақ мамандарды тиімді даярлау үшін кафедрада жоғары білікті оқытушылар жұмыс істейді. Олардың әрқайсының ғылыми дәрежесі де бар. Біз болашақ мамандарды үйретеміз және жаттықтырамыз. Теориялық білім жақсы, бірақ олар оны қолдарымен сынап көрмейінше түсінбейді. Көріп отырғандарыңыздай, олар жақпа, крем, тұнбалар өндірумен айналысады. Бұл дәрілік формалардың толық тізімі деп айтуға болады. Қатты, жұмсақ, газ тәрізді және сұйық осы төрт форманың барлығын дерлік зертханалық шығдайда өндіру дағдыларын дамытудамыз. Айта кетек, қазіргі уақытта химиялық технология және экология кафедрасында 700-ден астам студент оқиды. Шығыла Баймухан, Тожан Сағымбекова, Жахангер Қуанышбаев, Теміртау жаңалықтары.